Ұлттық арнаның өңірдегі және шет мемлекеттердегі меншікті тілшілері сайлау барысы жөнінде жедел әрі дәйекті ақпарат таратуда. Сағат сайын тікелей эфирде жұмыс істеп жатқан тілшілердің кадр сыртындағы қым-қуыт тіршілігін Жандос Темірғали жеткізеді. Сен қараны қадырдың қазіне ортасына тұрасың, басқа неге қарай ауыспайсың, бұлай кетіп қала алмайды. Қай учаске барамыз қазір? 7-ші учаске барамыз. Таңғы 5 техникалық дайындығымызды пысықтап, артынып-тартынып сайлау учаскесіне асықтық. Уақыт тығыз, Астанамен сағат айырмашылығы тағы бар. Ұрыста тұрыс жоқ, санаулы минуттардан кейін эфир. Әріптесімді тікелей эфирге қосайын. Жандос, қайырлы таң. Өңірде қанша учаске жұмыс істеп тұр? Ләйлә, қазір өңірде 269 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Смартфон және сымсыз құлаққап, алақандай ғана құрылғының көмегімен тікелей эфирге қосылып, мұқымелге ақпарат тараттық. Кідіріс болмады, бәрі сәтті шықты. Ал солтүстіктегі тілші Эльмираның эфирге шығу үшін спутникке қосылуға тура келді. Бір минуттық тікелей қосылымның артында үлкен жұмыс тобының еңбегі жатыр. Онға жоқ техникалық қызметкер түгелдей аяғынан тік тұрды. Орталық сайлау комиссиясы мәліметінше, әсіресе ауыл тұрғындары белсенді. Қайырбек, басқа жолмен жүрейік, ары қарай өте алмаймыз. Қызылсудың құрсауындағы Батыс Қазақстан облысындағы тілшімен оператор бол. Тасқыннан зардап шеккен саяжай аумағына арнайы барды. Жол әбден діңкелетті. Бау-бақша қауымдастығында 20 мыңға жоқ тұрғын бар. Меншікті тілші олардың саяси науқаннан қалыс қалмағанын жеткізді. Қазақстан азаматтары осы жерге келіп дауыс беріп жатыр. Ал Варшавада сайлау науқаны қалай жүріп жатқанын әріптесім Аидадан білейік. Ұлттық арнаның шетелдегі тілшілері де алғашқылардың бірі болып ақпарат таратты. Әлемдегі 10 шақты мемлекеттен қазақстандықтардың дауыс беру барысын баяндады. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, өңірлердегі тілшілердің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау.